ойбай таксиден қырып жойып табам, мә қарашы жұмыс оңай, азаннан кешке за рулем отырасың, қиналмайсың. Таксиға енді жайдан жай бармайды ғой, не өмірлік бір қиын кезеңнен өтіп атып, жұмыстан айырып, таксиге барады. Bir келдім, болды, линияға бастың, салдың. Саған не түрткі болды? Ауылда отқан кезде бізде бір таныс болды өзіміздің. Астанадан, Астанадан күшті болып келді анау енді. Сонымен мынандай приложение бар, Яндекс деген деді. Содан кейін мынаны қарасашы қанша тауып аламын деді. Күніне 40 деген табам деді. Ол таза қалады деді. Жолшы 40 дегеннен таза қалады деді. Ол кезде мен R3-ді алып алғам, R3-дің кредиті 130 теңге айнашы. Сонымен ойлаймын ғой, күніне 40 теңге тауып жатыр, сен ойлашы ала берген. Айына сен қанша тауып жатсың? 1.200.000 тауып жатсың. Мақұл, балалармен бірге квартираға тұр. Квартираң 50 теңге деді, жеп ішумен 50 теңге кетеді. И содан кейін лям таза қалады деймін ғой. Үйдегілерге 200 теңге салам, 800 теңге жинап бір үлкен бизнес ашып аламын деген. Сол жерден қателестік қой барлығымыз. Адамдар келеді да бізге мақтайды ғой. Мынаны қарасашы қалай тауып жатыр, осыны тауып жатыр деп. Құдайға шүкір жаман болған жоқ. Сол Елдос деген танысым бар, кластасының ағасы, сол тартты, Астанаға келдік, сонымен жүріп кеттік, әйтеуір. Құдайға шүкір жаман болған жоқпыз. Таксопкаға біреу тартады ғой басқа жақта, бұл жерде андай итермелейді ғой. Сонымен нағыз таксидегі табысты көрдім дейсің ғой. Анда кетеді, мұнда кетеді. Ожидание реальность болып қалды. Ожидание реальность болып қалды. Бәрі негізі бәрі сөйтіп ойлайды. Басында